Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, сурд аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгінгі хабарды көретіндеріңіз. Бұрын соңды болмаған жағдай Алматы облысында бір мезгілде бірден 400 білім шаңырағы жөндеуден өтіп жатыр. Жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы сеп. Қазір 30-дан астам жұмыс, адам жұмыс жасап жатыр. Почему мало так? Келет тағы да жинап жатыр. Алтын ұя мектептермен қоштасты. Бүгін талдықорғандық түлектерге 11 жылдық аттестаттар табыс етілді. Біз біргеміз акциясы жалғасуда. Кеген ауданында әлеуметтік әлжуаз 500 отбасына көмек көрсетілді. Бұрын соңды болмаған жағдай. Алматы облысында бір мезгілде бірден 400 білім шаңырағы жөндеуден өтіп жатыр. Жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы сеп. Оның 40-қа жуығына күрделі жөндеу жұмыстары жасалады. Бүгін жұмыстар барысын сала жетекшісі облыс әкімінің орынбасары Батыржан Байжұманов тексеріп қайтты. Құлағы нашар еститін балаларға арналған мектеп-интернатының ғимараты күрделі жөндеу көрмегелі қашан. Жол картасы аясында қолға алынды. Ауқымды жоба, оқу корпусы, жатақханасы, стадионы, жылыжайы мен инженерлік жүйелері толық жаңғырып, аула сабаттандырылмақ. Жұмыс көп, жұмысшы күші де көп қажет. Нысанда 90 құрылысшы жүр. Әкім орынбасары мердігерден жұмысшы қатарын көбейтуді талап етті. Кешен мерзімінен тамыздың 10-нан кешікпей қолданысқа берілуі тиіс. Трудоустройство. Сегодня вы говорите 90 человек работает. Через центр занятости сколько? 40 человек. Жұмыспен қамту бойынша қазіргі кезінде 90 адам деп отырсыз. Жұмыспен қамту жол картасы бойынша қанша адам? 40 адам дейсіз. Жұмысшы санын көбейту керек. Пандемияға байланысты жұмысынан босап қалған азаматтарды жұмысқа тартуымыз керек. Бұл біздің міндетіміз. Облыста студенттерге барлық қолайлы жағдай жасалуда. Қазіргі күні 4 жатақхана құрылысы жүріп жатыр. Тағы 5 жобалық сметалық құжаттама әзірленуде. Жаңғырып жатқанның бірі Талдықорғандағы агротехникалық колледжінің жатақханасы. Мердігер Golden City DS компаниясы жұмысын 25 мамырда бастаған. Қазір 35 адам жұмылдырылған. Батыржан Құлаймергенұлы нысанды толық аралады. Жасалып жатқан жұмыстардың сапасына мән берді. Пайымдай келе, мұнда да құрылысшылар аздығына көз жеткізді. Қазір 30-дан астам адам жұмыс жасап жатыр. Почему мало так? Келет тағы да жинап жатырмыз. Қашан келеді? Со дня в день. Ну так давайте шутить не будем, надо же уже работать. Если приступили к работе, надо полностью уже людей привлекать к работе уже. 30 человек, что это такое? Даже на демонтажной работы мало же это. Ал 2019 жылдың желтоқсанында политехникалық колледжде жаңа жатақхана құрылысы басталған. 5 қабатты студенттер үйі 200 орындық заманауи үлгіде салынып жатыр. Бір секцияда 5 адамдық жатын және ас бөлмесі бар. Колледж директоры білімгерлерге қолайлы жағдай туғызылады деп сендірді. Мердігерлер нысанды қазанда қолданысқа беруді межелепті. Әкім орынбасары ойларын бұзды. Қауырт қимылдап, қыркүйекке дейін тапсыруды талап етті. Сондай-ақ әкім орынбасары Талдықорған гуманитарлық колледжіне де арнайы соқты. Мұнда да жөндеу жұмыстары кестеге сәйкес жүріп жатыр. Жауаптылармен кездесті, жауапкершіліктерін арттырды. Қазына қаржысын тиімді әрі мақсатты жұмсап, тапсырыс берушінің талап үдесінен шығулары керектігін ескертті. Бақылау ұдайы әрі қатаң болатынын қаперге салды. Алмат Хамид, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Жұмыс іздеген жұртшылық үшін тиімді жоба. Панфилов ауданында жұмыспен қамтудың жол картасымен биыл 1047 адам жұмысқа тартылды. Қазір соның 50% мемлекеттік бағдарлама игілігін көріп отыр. Қуаныш Майемеров жерұйық ауылынан жұмыссыз, бірақ қолынан келмейтіні жоқ. Құрылыс жұмыстарының қайсына салсаң да дыңғылық айналдырады. Міне ауылындағы мектеп құрылысына да еңбекке ептілігімен алынған. Сылақ пен бояуды бұлай қойғанда темірден түйін түйеді. Қазір арматура тоқып жатыр. Майдан бастап 20-20 бағдарламасы бойынша келді. Құрылыстың басталған жақсы болды, жұмыссыз үйде отырдық, жұмыс бар, жұмыс істеп отырмыз. Ертең 8-де келеміз, кешкі 7-де қайтамыз.
Нағарашы орта мектебі 34 жыл бұрын салынған, 3 қабатта, 624 орындық, 319 бала оқиды. Жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасына енген. 5 мамырдан күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бүгінге дейін 25% атқарылды. Бас мердігер Нұршапағат құрылыс компаниясы. Ақшасы 666 миллион. Бәрі түгел жасалады. Есіктері, терезелері, крышасы деген бәрі ауысады түгел. Жоспарымыз тамыз айының, августтың 25-інде аяқтаймыз. Қазіргі кезде 75-80 адам жұмыс жасап жатыр. Жергілікті 15-20 адам ғой. Дорожный карта занятости бойынша. Нысанға күрделі жөндеу біткен соң айналасы абаттандырылады, спорт алаңы жасалады. Айтпақша, бұл серіктестіктің мұнан басқа ауданда 3 нысаны бар. Еңбекші мектебі, аудандық орталық ауруханасы мен Нағарашыдағы мәдениет үйі. Барлығы да күрделі жөндеу. Жұмыстарына жұмыспен қамту жол картасы мен жергілікті 130 адам тартылған. Нағарашылық 30 тұрғын мына мәдениет үйінің құрылысында істейді. Бұл нысанның да тұрғанына 34 жыл, 1996 жылдан қараусыз. Қанқасының мықтылығынан мүжілмей тұр. Сейсмикалық жүйесі де бетоны да берік, тек күрделі жөндеу қажет еді. Биыл жол картасына енгізіліп, 181 миллион теңге бөлінген. Демонтаж басталды, яғни қабырғаны құру, құрылыс қирандыларын сүру жүріп жатыр. Жол картасы аясында бізде берілген еңбекақы бар сметна бойынша. Сол бойынша төленеді әркімге. 20 майдан бастадық жұмысты. Тамыз айының аяғында бітіруіміз керек жол картасы бойынша. Сұрап қалып үреміз деп ойлаймыз. Мынау Пенжім ауылындағы жаңа амбулатория алаңы. Іргетасы құйылған, қалыптар алынып жатыр. Сейсмикалық белдеуі жүргізілуде. Мұнда да жол картасымен 25 жігіт тартылған. Барлығы да пенжімдік. Бригадирлік қызметті атқарып отырмыз балалардың арасында. 20%-дан аса жұмыс атқарылды. Алла қаласа, осы жұмыстың өзінің паспорты бойынша берілген мерзімі бар. Сол мерзімде, сол өзінің уақытысында аяқтаймыз деген ойдамыз. Уақыты осы 30% жұмыс біткеннен кейін, тағы да 35 адам, тағы да фирма бригада келіп жұмыс атқаратын болады. Пенжім ауылында ескі амбулатория бар, халқы 12 мыңға жоқ, бәрін қамтып үлгермейді. Ал аудан орталығына шейін 18 шақырым. Жаңа нысан керек еді, биыл мемлекет қолдауымен сәті түсті. Өсіп өніп атқан ауыл, жылына бізде 300-ден астам нәресте дүниеге келеді. Туып көрсеткішімізде ауданда жоғары біздіңкі. Сол үшін біз осы жаңа ғимаратқа өте қуаныштымыз. Жұмыспен қамту жергілікті тұрғындарға ғана емес, жас мамандар үшін де тиімді жоба. Игілігін көріп отырғанның бірі Бүркіт Ерболұлы. Қарағанды мемлекеттік индустриалдық университетін бітірген ол, оқығанын тәжірибемен ұштастырып жатыр. Таңда бұл мен бірінші нысаным. Осы Нұршапағат құрылыс фирмасы арқасында жас маман ретінде мастер болып жұмыс жасаймын. Қазіргі таңда тәжірибе алмасудамын. Жалпы Панфилов ауданында жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасымен 55 жоба жоспарланған. 1047 адам жұмыспен қамтылу керек. Оның 50%, яғни 523 адам жұмыспен қамту орталығы арқылы жұмыс істеп жатыр. Бүгінгі күнге 26 жоба қолға алынды. 222 жергілікті тұрғын жұмысқа тартылды. Жайдарай Саева, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Биыл бірінші сыныпқа барар бүлдіршіндерден мектепке оқу, жазу, сыну, санауды біліп барулары талап етілмейді. Білім министрлігі төтенше жағдай салдарынан дайындықтары нашарлығын ескере осындай шешім шығарыпты. Әрі мектеп табалдырған аттар балаларға көмек ретінде тамыз айында жазғы мектептерді іске қоспақ. Бірінші маусымнан бірінші сыныпқа қабылдау науқаны басталды. Ол бірінші тамызға дейін жалғасады. Биыл ата-аналар екі түрлі жағдайда құжат тапсыра алады. Оның біреуі ЕГОВ сайты арқылы онлайн құжат өткізу, ал екіншісі техникалық ақау болатын болса, мектепке барып дәстүрлі жүйеде қағаз күйінде құжат тапсыруға болады. Онлайн науқан интернеттің мүмкіндігіне қарай әрбір облыста әртүрлі деңгейде өтіп жатыр, дейді министрлік өкілдері. Ал бірінші сыныпқа баратын баланың тұрғылықты мекенжайы басқа қалада болса, мекенжай справкасы қажет етілмейді, жалпы, бірақ оны, енді бұл жерде өз жеке ситуация болып тұр ғой, сондықтан мектеппен хабарласып, бұл мәселені түсіндіріп, шешуге де болады. Портал арқылы баланы бір мектептен басқа мектепке де оңай ауыстыруға болады. В любую из этих школ, вот на карте родители выбирают ее.
ЕГОВ порталы арқылы баланы бір мектептен басқа мектепке ауыстыруға болады. Білім және ғылым министрлігінің құрамында 20 мың мекеме бар. Бұл ұйымның бәрін ақпараттандыру қиын. Сол себепті бізге басқа ақпараттық жүйелер көмектеседі. Біз олармен бірігіп жұмыс істейміз. Әр өңірде әртүрлі ақпараттық жүйе тұр және бұл қалыпты жағдай. Нормаға сәйкес, бірінші сыныпта 25 балаға дейін болуы керек. Оқушы саны асып кеткен жағдайда, оны жергілікті органдар біртіндеп шешуі тиіс, дейді министрлік. Азиза Ғазиязқызы, Ринат Өтеев, Нұрсұлтан. Соңғы қоңырау сыңғыры бүгін облыс орталығындағы Абай атындағы мектепті 59 оқушы бітірді. 11-ші сынып түлектері Алтын Ұя мектептерімен қоштасты. Салтанатты шара алдымен мектеп түлектерінің шеруімен басталды. Айта кету керек, 59-ы түлектің 3-і алтын белгі, 2-і үздік аттестат иегері. Қалғандарының да спортта, шығармашылық байқауларда жеткен жетістіктер де жетеді. Шәкірттерінің мектеп бітіруімен құттықтаған Білім Ордасының директоры 2019-20 оқу жылын қорытындылап түлектерге сәт сапар тіледі. Атына заты сай, Абай атындағы нөмірі 1-ші мектеп гимназиясы тағы үздік танылды. Үздік шәкірттер арқасында жыл қорытынсы бойынша үздік олимпиадалық команда танды. Байырғы білім шаңырағы Талдықорған қаласында 25 мектеп арасындағы алдыңғы бестікте. Мектепте 1600 оқушы оқиды, мыңға жуығы оқу озаты мен екпіндісі. Мажан Қатарбаева Ұлабай атындағы білім ордасының түлегі, оқу озаты. Жылда түрлі пән олимпиадаларынан төбе көрсетіп келеді. 9-ші сыныптан бастап, қалалық, облыстық, тіпті республикалық сайыстардан жүлделі орындар алған. Биология мен химия пәнін таңдаған ол медицина саласына түсуді армандайды. Мажан болашақта жүрекке ота жасайтын хирург дәрігер болғысы келеді. Осы 11 жыл бойы осы мектепте білімдерін сіңіріп, көптеген жетістіктерге жеттім. Бұл жетістікке жетуімнің себебі әрине біріншіден ол ұстаздардың арқасы. Озық ойлы ұстаздардың арқасы әрқашанда бізге жақсы көңіл күймен қарайтын, білімдерін аямайтын. Екіншіден үйімізде отырған әрине ата-аналарымыздың арқасы бізге әрқашан тіреу бола білетін. Осы мектеп біздің екінші үйіміз атанғандай болды. Бұл гимназия қалалық білім беру мекемелері арасында рейтинг бойынша алдыңғы қатарда. Білім ордасынан шыққан түлектердің ендігі жетістігі университеттің мәртебесін көтеру, дейді мектеп ұжымы. Жалпы мектеп қабырғасына 1600-ден аса өрен бар. Оның басым бөлігі пәндік олимпиадалар мен дарын және зерде ғылыми жобаларының жеңімпазы. Түрлі онлайн олимпиадалар, өнер, спорт жағынан түрлі жарыстар өткізіледі. Міне осы жарыстарда біздің оқушылар түрлі деңгейде орындарға, жүлделі орындарға ие болып жүр. Мысал мен айтатын болсақ, биылғы оқу жылында бізде пән олимпиадасы жылда дәстүр бойынша өтеді. Сол пән олимпиадасына қатысқан 45 оқушымыздың 23 оқушысы, 23 оқушымыз жүлделі орындардан ие болды. Дарынын ғылыми жоба жарысы бойынша 16 бағытқа қатысқан оқушының 8 бағыты бойынша жүлделі орындардан көріне білдік. Және де ары қартай қалалық деңгейден кейін облыстық деңгейге және республикалық деңгейге оқушыларым өзінің сол ғылыми жұмыстары бойынша қатысып жатыр. Айта кетейік, оқу жылының соңғы 90-да 20 оқушы республикалық пәндік олимпиададан онлайн режимде жеңімпаз атанды. Мектеп ұжымы бұл біз үшін үлкен қуаныш, үлкен жетістік, дейді. Елена Серікбайқызы, Нұржан Мұханов, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Кеген ауданында әлеуметтік топтағы 500 отбасына көмек көрсетіледі. Әрбіріне айға жетерлік азық-түлік таратылды. Игі іс біз біргеміз акция саясында жүзеге асты. Облыс әкімі ықпалымен шекаралы аймаққа біргеміз Жетісу қорынан 10 миллион теңге қаржы бөлініпті. Кегендегі мәдениет үйінің кіреберіс үлкен залына жұрттың көңілін көтеретін өнерпаздар емес, жүктің ауырын көтеретін еріктілер қайшалысып жүр. Мұнда әртістердің асай мүсей емес, мұқтаж жандарға қажетті азық-түлік түрлері жиналыпты. Яғни 25 тонна ұн, 2,5 тоннадан күріш пен қанат, 2 тонна сұйық май мен 500 қорап бермешел сияқты жалпы көлемі 40 тоннаны құрайтын маңызды азық-түліктер тау болып үйіліп тұр. Бұл көмек аудандағы жалғызбасты қарттар, көп балалы аналар, сондай-ақ аз қамтылған немесе табысы жоқ отбасылар сияқты 6 санаттағы азаматтарға үлестіріледі. Солардың бірі Жазира Мусаева, көп балалы ана.
Мен өзім Кеген ауылының тұрғынымын, 4 баланың анасымын, көп балалы отбасына жатамыз. Қиын кезеңде бізге осындай көмек беріп жатқан облыс әкімдігіне, Нұр Отан партиясына, аудан әкімдігіне көп-көп алғысымыз шексіз. Кегенге жеткен 10 миллион теңге қаржы облыс қоржынынан қарастырылып, біз біргеміз жетісу қорынан бөлінген. Сөйтіп осы азық-түлік қоры сатып алынған. Мұнда әр ауылдың әкімдері жүк көліктерін сайлап, тізім бойынша тиесілі үлестерін тиеп әбігер. Өңірдегі 12 ауылдық округте тұратын, санаты әлеуметтік топты құратын 500 отбасына теңдей бөлістіріп бермек ниет. Әр отбасыға 20 мың теңге көлемінде азық-түлік қаралған, яғни оның ішіне 5 килограмм қант, 5 килограмм вермишель, 5 килограмм күріш, сонымен бір қап ұн және антисептика құралдар кіреді. Жұмыла көтерген жүк жеңіл, білек біріксе алынбайтын қамал жоқ. Бар қиындықты бірге жеңеміз дейді бұл игілікті іске көңілі тоғайған ауыл ақсақалдары. Ауғанды түзеп, сынғанды бүтіндеп жетпегенді жеткізетін, жүректерге мейірімнің дәнін сепкізетін, сауапты іске ұйытқы болған еге ерлер аман болсын дейді. Барлығын көтерген біздің ұлы халқымыз бұндай нәубетті де біз жеңіп келетінімізге біз сенеміз. Осыған біздің елімізді, жұртымызды ойлап, біздің облыстың әкімі Амандық Ғабасұлы Баталып мырза жарғақ құлағы жастыққа тимей, міне қай жерге бармасын елмен бірге екенін көрсетіп, көмегін қол ұшын беріп, қарапайым халыққа, Жарыл Жақыбайлардың әр семьясына қол ұшын беріп жатыр. Оны біз күнде телевизордан көріп жатырмыз. Міне сондай күн бүгін бізде де келіп жатыр. Кеген ауданының халқынан, Кеген ауданының ақсақалдарының атынан Амандық Ғабасұлына шын жүрегімізден алғысымызды айтамыз. Бұл ретке облыс әкімінің арнайы қолдауымен Кегенге келген гуманитарлық көмекті аудан орталығында 160 отбасы көрді. Енді қалған 11 ауылдық округтағы 340 отбасыға берілуге тиісті көмекті алу үшін жергілікті әкімдіктер міне мынандай жүк көліктерін алып келіп, азық-түлікті тиеді. Енді қас қарайғанша тұрғындарға толықтай үлестіріп бермек. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Қарттарға әлімжеттік жасаған қылмыскерлер ұсталды. Оқиға Еңбекшіқазақ ауданының Есік қаласында болған. Күдіктілер қарт пен кейуана тұратын үйдің есігін бұзып кіріп, оларды қорқытып ақша талап еткен. Ал 84 жастағы отағасы оларға қарсылық көрсетті. Қарақшылар оны соққыға жығып, кеудесін пышақтаған. Үй иесінің жарақатын пайдаланып, құнды заттар алып, іс суытқан. Зардап шеккендер болса, дереу полицейлерге хабарлайды. Үй мүлкін ұрлады деп арыз түсіреді. Аталған дерек бойынша қылмыстық іс қозғалды. Бірақ қария тәртіп сақшыларынан дене жарақатын жасырған. Оның денсаулығы күннен күнге нашарлаған соң ауруханаға барған. Оқиғаның мән-жайы сол жерде анықталды. Кейін қылмыстық іс қайта қаралып, қарақшылық жасау санатына жатқызылды. Қазір осы іске қатысы бар 1983 жылғы азамат ұсталды. Ол Түркістан облысы Сайрам ауданынан табылған. Мамандар ақпарынша, қазір қарттарға шабуыл жасаған тағы екі азамат іздестіріліп жатыр. Қылмысқа қатысы бар тұлғаларды анықтау үшін ең тәжірибелі мамандар есебінен топ құрылды. Қазіргі уақытта аталған дерек бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 192 бабына сәйкес сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Күдікті азамат аудандық полицияның уақытша ұстау оқшаулаушына қамаққа алынды. Тәртіп сақшылары топ мүшелерінің бұдан өзге де қылмыстарға қатысы барын анықтауда. Я в полицию по идее разобраться. Я в жизни не подумал, что найдут. Қылмыстың ашылатынына сенбегендіктен біз полицияға тек ұрлық болды деп хабарладық. Пышақ жарақатын жасырып, үйде таңып жүрдік. Қазір бізге күш көрсеткен күдіктілердің бірі ұсталды. Материалдық шығынымызды толығымен өтеп берді. Өзге өңірге барып жасырынған қарақшыны тапқан полицейлер өз ісінің шебер екенін дәлелдеді. Қиын сәтте көмек беріп, қылмысты ашқан тәртіп сақшыларына алғысым шексіз. Алақай, демалыс. Өңірде 15 маусымнан бастап оқушылардың жазғы лагері жұмысын бастайды. Пандемия жағдайына байланысты дәстүрлі маусымынан мерзімінен сәл кешірек, әрі жылдағыдан жаңаша тәртіпте ұйымдастырылмақ. Өңірдегі сауықтыру лагерінің бірі Алтыншажа. Тау бөктері тамаша табиғат аясында орналасқан. Нысанда қазір нағыз қарбалас шақ.
Санитарлық тазалау жұмыстары кенеге қарсы дәрлеу жүріп жатыр. Сырлау әктеу жаңалауды да мамандар қатар атқаруда. Демалыс кезіндегі қауіпсіздік үшін кемінде 2 метрлік араға шықтық пен бөлінген ленталар қойылған. Биылғы жылы коттедждағы төсек саны бізде 15 болатын, биылғы жылы ол 7-8-ге кемейтін болады. Енді биыл біз жылда 200, бір сезонда 250 бала қабылдайтын, біз биылғы жылы 125 оқушы. Ең көбі. Бүгінде Текелі қаласында алтын шажадан бөлек екі сауықтыру демалыс орны бар. Олар жеке меншіктегі Эдельвейс және Бастау. Өткен жылы өңірде 1500 оқушы тау самалында тынығып қайтқан болатын. Биыл бұл көрсеткіш айтарлықтай қысқарды. Жоспар бойынша биылғы оқу жылында бір ғана кенді шаһардың 170 баласы қамтылады. Мысалға 200 бала қабылдап жүрсе, бұл жерде 50% болу керек деп көрсетілген. Сол себепті біз 11000-ға жуық баланы қамтимыз деп жоспарлап отырмыз. Сонымен қатар бізде қосымша білім беру мекемелері бар. Әртүрлі бағыттағы техникалық, шығармашылық, көркем эстетикалық бағыттағы бұл 35 қосымша білім беру мекемелерінде 15000-нан бастаған баланы қамтимыз деп жоспарлап отырмыз. Жылда облыста мектеп жасындағы балалардың 95%-дан астамы жазғы демалыспен қамтылатын. Мектеп шатырлы және қала сыртындағы лагерлер қызмет көрсететін. Ал бұл жолы мектеп ішілік лагер болмайды. Пандемия жағдайына байланысты тек ашық аспан астындағы демалысқа рұқсат. Онда да сақтық шараларын 2 сағат сайын залалсыздандыру жұмыстары жасалу қажет. Қамшат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Талдықорған. Карантин талап шарттарының женгілдеуі текеллік жаш спортшыларды қуантып тұр. Қалалық балалар мен жасөспірімдердің туристік және өлкетану орталығы жұмысын қайта бастады. Мұнда 570 бала туристік көп сайыстың 11 түрмен айналысады. Бүгін олар қауіпсіздік ережелерін қатаң сақтай отырып, кеңейтілген оқу жаттығу жиындарын бастап кетті. Саябек Құмардың туристік көпсайыспен айналысқанына 9 жыл. Жасы 18-де Қазақстан ұлттық құрама командасының мүшесі. Ол арқан бойы жоғары жылдам өрмелеп, кедергілерді оңай еңсеретін спортшылардың бірі. Басты мақсаты республикалық біріншілікте жекелей сында топ жарып әлем чемпионы атану. Маған ұнайтын негізі арқамен өрмелеп шығу және шынайы жартасқа өрмелеп шығу. Ол екеуі мен негізі менің арманым болған. Бірақ сол арманыма мен жеттім келеді, оны мен орындаймын, тиіспін. Және осы туризмда көп деген жарыстар, походтар деген сияқты, саяхаттар деген сияқты. Осы спорт түрінде мен жаяу жүру жарысына, велосипед теу жарысына, одан кейін тауға өрмелеу жарысына қатыстым. Текелілік көпсайысшылар облыс құрамасының дені жасақтайды. Командалық есепте 2 рет Қазақстан чемпионы атанып, ел кубогын иеленді. 13 бала спорт шеберіне үміткер. Соңғы 5 жылда үздік үштіктен түсіп көрген жоқ. Қазір жастар мен жасөспірімдер және ерлер құрама командасы шілдеде Павлодарда өтетін Қазақстан біріншілігінің екінші кезеңіне дайындалып жатыр. Бұл жолы да текелілік атлеттер алдыңғы қатардан көрінуді жоспарлап отыр. Айта кетейік, республикалық жарыстың бірінші турында жерлестеріміз бірінші орыннан көрінген еді. Это теория только, а практика все равно нужна. Балалардың далада жаттығып жатқанына бір аптадай уақыт болды. Бұған дейін 2-3 ай үйде жалпы дене дайындығын өткізген еді. Қазір жастардың спорттық бабы 50%-ға жетті деп айталамын. Ал спортшылардан қауіпсіздік ережелерін сақтауды қатаң түрде талап етеміз. Туристік көпсайыс адам денесін шынықтырып қана қоймай, мінез құлқының дұрыс қалыптасуына септігін тигізеді. Бұл мамандар пікірі. Сондықтан да болар осы спортпен шыңдалып шыққан өрен жоғары оқу орындарына кедергісіз алынады. Төтенше жағдай қызметіне де жылдам жұмысқа тұрады дейді нұсқаушылар. Бұл Қазақстан бойынша 36 орталық бар. Біздің орталығымыз сияқты. Біздің орталығымыз бірінші үштікте тұрмыз. Біздің бала оқушыларымыз ұлттық құрама тізімінде де бар. Егерде шет мемлекет сонда бір жарыстар ұйымдастырып, біздің республикалық федерациямыз жаңа сборлар жиынтықты жасап, соның ішінде таңдау мүмкін біздің оқушыларымыз. Өйткені біздің оқушыларымыз былтырғы жылы 4 оқушымыз спорт шеберін нормативін орындаған болған. Бірақ та жас ерекшелігіне байланысты оларға әлі берілмейді, 18-ге толмаған балалар. Қазір жас спортшылар орманды алқапта дайындығын шыңдап жатыр. Келер аптада шынайы жартасқа шығып, тәжірибесін арттыруды көздеп отыр. Жарқын Нұрланұлы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы, Текелі қаласынан.
Құрметті көрермен, әзірге айтар ақпарат осы. Біз өздеріңізбен келер күнге дейін қоштасам. Саман сау болыңыздар.